АқШта мамырдың алғашқы күніне орай шеруге шыққан халық елдегі миграциялық саясатқа наразылық білдіріп жаңа жұмыс орындарын құруды талап етті елдің барлық штаттарында да өткен шерулердің ең ауқымдысы лос анджелесте болды оған шамамен 500 жүз мыңдай демонстрант қатысқан олар ел президенті дональд трамптың мигранттар тұрғысындағы қатал заңдарын сынға алып бұл оларға қысым көрсету деп отыр сондықтан шерулер қолдаарына плакаттар ұстап біріксек жеңілмейміз деген ұранмен өтті айта кетсек соңғы жылдары трамптың миграциялық бағдарламасы халықтың шеруге шығып наразылықтарын білдіруіне себепші болып отыр